Арал ауданы. Қызылорда облысының солтүстік батысында орналасқан. 1938 жылы құрылған. Орталығы Арал қаласы. Жер аумағы 68.4 км². Арал ауданының тұрғындар саны 79150 адам. Ұлттық құрамы: қазақтар 99.91%, орыстар 0.4%. Басқа ұлт өкілдері 0.5%. Оңтүстік бөлігі түгелдей Арал теңізі алып жатыр. Аудан батысы мен солтүстігінде Ақтөбе облысының Шалқар және Ырғыз аудандары мен солтүстік шығысында Қарағанды облысының Алтау ауданы мен оңтүстік шығысында Қызылорда облысының Қазалы ауданы мен оңтүстігінде Қарақалпақстанмен шектеседі. 58 елді мекен бір қалалық әкімдігі мен 23 ауылдық округке біріктірілген. Жалпы білім беретін 45 мектеп, мәдениет саласында 6 мәдениет үйі, 37 кітапхана, 1 музей, 1 кинотеатр тіркелген. Арал ауданында 2 колледж бар. Оның біреуі көп салалы колледж болса, екіншісі индустриялы техникалық колледж. Арал теңізі. Қазақстан мен Өзбекстан шекарасында орналасқан ірі көл. Теңіз 20-шы ғасырда аудан жағынан 68.000 км² әлемде 4-ші орында болатын, бірақ 1960 жылдардан бастап теңіздің суы азайып келеді. Арал теңізі экологиялық апатқа дейін құрлық ішіндегі ірі су айдыны еді. Тереңдігі 53 метрге дейін баратын. Теңіз бетінің аумағы 64.5000 шаршы шақырымға дейін жететін. Ұзындығы 428, ені 235 шақырымға дейін созылып жататын. Суының көлемі 1060 текше шақырым болды. Арал ауданында туып өскен танымал адамдарға келетін болсақ, Шөмішбай Нағашыбайұлы Сәриев 15 сәуір 1946 жылы Қызылорда облысы Арал ауданы Шөміш станциясында туған. Қазақстандық ақын, аудармашы, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының кандидаты. Әбдіжәміл Кәрімұлы Нұрпейісов 1924 жылы 22 қазан Қызылорда облысы Арал ауданының Құланды поселкесінің Үшкен ауылында дүниеге келген. Қазақстанның халық жазушысы, 20-шы ғасырда қазақ әдебиетіне зор үлес қосқан суреткерлердің бірі, қоғам қайраткері. Жарасхан Әбдіраш, 7 наурыз 1948 жылы Аманөткел ауылы Арал ауданы Қызылорда облысында дүниеге келген. Қазақ ақыны, сыншы, аудармасы, ысқақшы. Аудан негізінен қаракөл қойын, ірі қара жылқы және түйе өсіруге маманданған. Қазір бұрынғы кең шарлар негізінде ұжымдық шаруалықтар мен шаруа қожалықтары ұйымдастырылған. Аудан арқылы Орынбор, Ташкент, темір жолы, Қызылорда, Ақтөбе автомобиль жолы өтеді. Арал ауданы елімізге балық аулау және өңдеумен танымал. Теңіз жағалауындағы елді мекендердің негізгі кәсіпшілігі балық аулау болып саналады. Кейінгі 20 жыл ішінде Арал теңізінің тартылуына байланысты балық шаруашылығы да біршама азайды. Ауданда өнеркәсіп біршама дамыған. Бұрынғы кәсіпорындар мен мекемелер өндіріс орындары нарық экономикасына өтуіне байланысты жекешелендірілді.